12 жасқа толған балаларға арналған. Қазынан бар қисапсыз шектеледі, қызғанады біреулер, жек көреді. Бермеймін де сатпаймын, көрсетпеймін, алам десең алдымен зертте мені. Туған өлкенің құпиясын ашу үшін сырына терең, бойлау үшін шынайы сезім, қалтқысыз сүйіспеншілік, ерен еңбек керек ақ. Бүгін біз осы мақсаттар қалап құмның құндағындағы Қармақша ауылына келдік. Қазақстанда көнеден қалған бірден бір ескерткіш сыр топырағында орналасқан. Анығы Қармақша ауданы Қармақша ауылында. Ол 1939 жылы салынған желді ермені. Бүгін міне Қармақша ауданы Жосалы кенті орталығынан солтүстік шығыста орналасқан 20 шақырым жерде орналасқан Абыла желді ерменінде тұрмыз. Жалпы Абыла желді ермені осы Қармақша ауылды округінде орналасқан. Қармақша ауылды округі өзі 1936 жылы құрылған. Яғни 1936-56-96 жылдарға дейін мал шаруашылығымен, оның ішінде Қаракөл қой шаруашылығымен айналысқан үлкен өндіріс ошағы айналған елді мекен. Сонымен қатар Қызылтам, Анакөл, Абыла елді мекендері шоғырланған кеңшар болатын. Бүгін міне осы бірден бір туынды, Қазақстандағы ең бірден бір сирек кездесетін туынды біз Абыла желді ермен деп аталатын тарих және мәдени ескерткіштерінің жанында тұрмыз. Жергілікті маңызы бар. Бүгінгі күні бұл ескерткіш 1939-40 жылдары Құсейін және Әлінұр деген ұсталар тұрғызған. Осы жердегі ауыл азаматтарының көмегімен елдің уақытында екінші дүниежүзілік соғысқа аттанған ер азаматтарының жоқ уақытында осы әйел аналарды, балаларды азықтандыру үшін, ұн тартып асық беру үшін тұрғызған болатын. Қондырғының сырт көрінісі зырылдауыққа ұқсас. Оның өзгешелігі дәл осы пішінінде. Гироскоптың жұмыс істеу қағидасына сүйеніп, ең қатты желге төтеп береді әрі өте орнықты. Дәстүрлі жер турбиналарының іске қосылуына кемінде секундына 15 метр жылдамдықпен соққан жел керек. Бұл желдермен жалпы биіктігі 6 метрден тұрады. 4 батпырауықтан 4 батпырауығының ұзындықтары 3 метрді құрайды. Ол батпырауықтар желдің бағытына қарай бұрылып, айналып, термен татылып, ұн болып жерге төгілетін болған. Сонымен қатар бұның диаметрі 6 метр, ішінде арнайы жермен орналасқан үлкен тарихи құнды жәдігер болып табылады. Дауыл не болған кезде мына парегі несі желмен ұшып сынды. Ертеректе 80 жылдар ма бір рет реставрация есебінен жасы парегі нелерін дұрыстаған болатын сапқыз. Одан кейін оған ешқандай қол тиген жоқ. Қармақша ауылындағы желді ермені киелі нысандар картасына енген тарихи жәдігерлердің бірі. Ерекше сәулеті әлі күнге дейін сақталған. 20-шы ғасырда бой көтерген ғимарат сән салтанаты келісіп, алақандай ауылға көріп берді. Дәл біздің осы ауылды орталығының басқа жеріне қарасақ ықтауда, дәл осы жерді таңдаулы ауданда алудағы себеп желдің дәл осы бағытта көп соғатынын байқаймыз. Біз осы тұрған сәтте де жел жалпы 25-20 сағат жылдамдықпен жел соғып тұр. Бұл дегеніміз сол уақыттағы, яғни 20-шы ғасырдағы жоғарыда айтып кеткен Құсей мен Әлінұр ұсталарында өзінің бір таңдаудағы әдісі деп ойлаймыз. Ермен текке орнатылмаған. Қазір әлем ғалымдары
үлкен жаңалыққа балап жаңартылған энергия санап жүрген жел күшін пайдалану өңірімізде өткен ғасырдың орта шенінде қолданысқа енген. Бұл желдерменде құсыен және әлдір деген кісілер кезінде астық тартқан, соғысқа дейін, соғыстан кейін де бұл желдермен 1950-52 жылға дейін жұмыс істеп кезінде қалқозың кезінде соғыс. Содан кейін барып тоқтады бұл. Осыдан астық тартып, осыған оны шығарып, халыққа таратып отырған халқымыздың кезінде. Береге дейін 56-58 жылға дейін осының ішінде адамдары тұрды бөлмесінде. Күн көретін, ол кезде үй жоқ қой енді көбісі. Сол кезде отырды осында адамдар. Қиындық атаулы болмағандай, кейінгі жас толқын жаңаша ойлап, жаңаша өсіп келеді. Қазір не аламын десең де қол жетімді. Бір кездерде қат болған нанның сан алуан түрі дүкен сөрелерінде самсап тұр. Әркім өзінің таңдаған нанын жей алады. Қалауынша, ең бастысы халықтың өзі де, көңілі де тоқ. Өйткені нан болса, ән де болады емес пе? Шағын ауыл халқы да сол бір шақты бүгінде тоқ көңілмен тек жай ғана есіне алады. Кезінде осы маңайдың барлығына егін егілген ғой. Бидай еккен, арпа еккен, таректі кезінде біз бала кезімізде 3-4 ғасыр оқыған кезде сапқозың кезінде де тарек тосыған. Сол тарыны асарлатып біз әкеміз барымыз бар, жағы бөліп-бөліп орып беретін тұрмыз. Сол өзінен шыққан астық тартады. Ол кезде халық аз ғой. Осы қызылтама ауылса бетте аталатын дұғын бұл жер. Қазір енді қармақшы ауылдық округі болып кетті ғой. Қазірдің өзінде халық аз ғой, өзі мыңға жетпейді. Ол кезде бір 500-400-500-дің шамасында шығар енді халық. Оларды қамтамасыз етіп отырған біз бастық. Алыстан мен мұндалап тұратын осынау диірменнің ел тарихында алар орны ерекше. Жасыратын жоқ, кешегі кеңестік дәуірде елеусіздеу қалғанда болатын. Алайда тәуелсіздік жылдары мән маңызы айшықтала, айқындала, арта түсті. Жадыда тарихи сана қайта жаңғырды. 2013 жылы паспорты жасалып, 2013 жылы осы жылы арнайы төлқұжаты рәсімделді. Сонымен қатар аудандық бюджеттен, жергілікті бюджеттен қорғау тақтасы рәсімделді. Былтырғы жылы 2022 жылы арнайы техникалық құжаттары жер актісі рәсімделіп, бүгінгі күні 2023 жылы бұл ескерткішке жөндеу жұмыстарын жүргізу қолға алынып жатыр. Бұл туынды жалпы біз астық өңіріміздің Қазақстанның солтүстік өңірінде жалпы астық көп өндірілетін аумақтарда осында желдермендер Орал, Қостанай облыстарында болатын. Бұл ескерткіштер біртіндеп ол өңірдегі ескерткіштер осындай табиғи зілзаланың апаттардың жауын-шашынның әсерінен құлап қалған болса, бүгінгі таңда біз осы Сырым өңіріндегі бірегей туынды осы Абылай желдермен деген атаумен бізде сақтап отыр. Адамзат табиғатпен тығыз ғұмыр кешуі керек. Оған қарсы тұрмауы тиіс. Керісінше, соның тылсым күшімен қатар қайнауы қажет. Қоршаған ортада адам баласы пайдалануына жарайтын нәрсенің бәрі бар. Тек тағылыққа салынбай, соны келісті қолдана білсе, ұтарымыз көп болмақ. Жалғыз диірменнің ғана емес, жалпы қазақ елінің тарихын айтып таусалмайсыз. Біздің өткеніміз сонысымен де құнды шығар. Жосалыға жолыңыз түсіп жатса, міндетті түрде жел диірменін келіп көріңіз. Аудан орталығынан алыс емес, ары кетсе 20 минут шамасында. Кез келген тұрғыннан сұрасаңыз, жол көрсетіп жібереді. Мұнда аялдасаңыз, туған өлкенің төскейіндегі толағай тарихпен танысасыз.